бәрімізді өмір иіріміне түсіп, шыр көбелек айналып жүрміз. Қайғы мен қасірет қуаныш пен шаттыққа ауысады. Қырсық шалғанда да оның арты бақытқа айналады. Кейде тығырыққа тіреліп, шығатын жол жоқтай болып көрінеді. Алайда адам баласы үмітін үзбейді. Бірақ күткендей болмайды. Мұндайда кімді кінәлайсың? Тағдырыңды, өзіңді, әлде қасыңдағыларды ма? Мүмкін өмірдің шыр айналдырған иірімі сынақ шығар. Сол сынақтан, өмірдің шыр айналдырған иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Мектептегі сабағым қалай болады? Болады. Математика ше? Болады. Сен неге маған осы қайта-қайта болады, болады дей берсің, а? Ашып айтпайсың ештеңе, а? Анашым, айтып тұрмын ғой, бәрі жақсы. Бір нәрсе болғанда міндетті түрде сізге айтамын ғой. Өтпелі шағмай сен. Анашым, бәрі ойдағыдай. О, нан байқама қалыппың ғой. Нен айтасың? А, анан айтасың ба? О, баяғдан тұрғызылай. Қолым теме жүр. Онда мен қазір чайын шылайын, сосын өзім жөндеп тістейм. Менің олым жақсы. Тәрбиелі. Мен Нұрасылды өмірден де қатты жақсы көрем. Ол менің үмітім, болашағым. Күйеуіммен ажырасқам. Ол қатты шығып кетті. Бір кездері маған қол жұмсай бастады. Сол кезде мен оны қуып шықтым. Мені қоя берші. Нұрасыл қалып тисе бастады ғой. Шыдамның да шегі бар. Қазір бізде бәрі жақсы. Өтпелі кезең болғаннан кейін ба? Олымыз екеміз ұрсып таламыз, татуласып таламыз. Ондай-ондай болады ғой әрине. Ер азаматтың міндеті не екен білесің ба? Ол сенің оқу-оқы білім алу. Содан кейін жоғары оқу орнына түсу. Балам, сен білесің, мен көп ақша таба алмаймын. Демек, сенің оқуыңды төлей алмаймын. Өз күшіңмен оқуға тапсырып, өзің түспесе мен. Білемін, анашым, білем. Әйтпесе, анау Санжар ағайынды шақырамды, соған жасатып қоям. Дуғы сол Санжар ағай қайтесіз бар ба? Тура сол әкем сияқты жүрген бір ішкіш. Онда әкем шақырасаңыз. Үш күн бойы таң атқанша ішіп-ішіп не үшін шақырғаныңыз да ұмытып қалар. Сен бар ғой, өйтіп қылжақтағаныңды қой. Не дедім мен сонша? Не дедім? Жаман болсын, жақсы болсын, ол сенің әкең. Әй, сәртпен болса да кішкене бір сила дегенді білмейсің өдеме сен әкеңді. О, сұпар ғой, сіздер мүлдем түсіне алмайсың. Мен қайда кетіп барасың? Сабақ оқиын, өзіңіз айттыңыз ғой. Қайтем осына, қайтем. Өтпелік шақтен осынай болам екен. Мен анама қарағанда бұған басқа шалау қараймын. Анам әкемді үйден қуып шықса да, мен сонда да әкемді сыйлаймын. Әкемнің бұндай болғанына қатты қиналамын. Тамара үй шаруасымен айналысады. Бір сағаттан соң ас үйге шыққанда, ұлының жиһазы жөндеп жатқанын көреді. Өй, не істеп тұрсың? Сабағымды оқып қойдым. Бәрін оқып қойдың ба? Осы, сіз мені бір қылмыскер санайсыз ба? Үй жұмысын білмейтін, тапсырманы білмейтін бірін сыныптың оқушысы санайсыз ба? Енді тағы сабағым тексеру қалып еді. Мен сенің сабағыңды тексермеймін. Оны өзіңнің ұятың білсін. Егер оқуға түсе алмасаң, онда қара жұмыс істейсің. Алашым,
қара жұмыстың еш жамандығы жоқ. Оны да істейтін адамдар қажет. Шамо. Есей қапсың ба? Қалай байқамағам? Ақыл тоқтатып, ер жетіпсің. Менің бұрқылдап жүргенім жай ғана ғой. Баламның өзімен өзі болғаны мені қуантады. Шынымен есейіп кеткен бе? Әлде менің ажырасқаным оған ауыр соққы болды ма? Я, мен білем, түсінем. Ол балаға қиын екен. Тамара ұлына қарап сүйсінген еді. Ұлының көңілінен шығып еркелеткісі келді. Кішкентай кезінде келіп бетінен сүйіп-сүйіп алатын. Бірақ қазір Нұрасыл анасының бүйткенінен қысылатын. Тамара басқа жағынан көрді. Балам, келесі аптада сенің туған күнің. Айтшы, қандай сыйлық алып берейін? Әлде сыныптастармен бірге қыдырып қайтасың? Анашым, маған ештеңе де керек емес. Қалай ештеңе керек емес? Балам, олай істеуге болмайды. Бір уақыт өзіне көңіл бөліп, ұнаған затында алып, қыдырып дегендей. Онда мен үйде атасам ба деймін, сосын сыныптастарыммен бірге, достарыммен бірге атасам деп ойлаймын. Негізі Дана тәтеңді шақырсаңыз болады. Иә, Дана тәтеңді шақырайық, қуанып қалсын. Сенің кіндік шешең ғой. Иә, онда сөйтейік. Тамара ұлының мейрамына барынша жақсы дайындалуға тырысады. Алдын ала сыйлық таңдап қояды, мерекелік дастарханға анауын алады. Данамен өткен аптада келісіп қойған болатын. Үйге келіп тамақ істеуге көмектес деп өтінеді. Тамара айтқандай, екеуі бір уақытта үйге келеді. Әй қызым, мен үйге ет шығарып қойғам. Ол ерген шығар, кеше қаз асып қойғам. Енді бәрі дайын менде. Көңілден кімелесіп, мерекелік дастархан қалай боларын талқылап, екеуі үйге кіреді. Тамара есікті ашады. Табалдырықтан үйде бірдеңе болғанын сезеді. Кешкен қаттай өңге. Құдай, мұнысы несі? Үйге біреулер кірген ба сонда? Әй, мен екі сағат бұрын кеткенде мұндай болмаған. Бәрі орында тұрған. Яғни үйге ұрылар кірген. Есік құлыпты тұр ғой. Дана, мүмкін терезеден кірген шығар. Төртінші қабаттан ба? Сен де қызық екенсің. Білмеймін. Тамара, не болды саған? Не болды саған? Ұлымның рюкзагы еді. Үсім мұздай болып кетті. Көзіме неше түрлі нәрселер елестеді. Ұлым үйге келген. Ұрылар үстінен түсіп, ұлыма бірдеңе істеген. Құдайым ай, егер де Дана менің қасымда болмағанда, маған не болар еді? Жалма, Тамара, не болды? Ей, қызау, не болды деймін? Тамара! Ұрылар кіріп, балама бірдеңе істеді ма деп қорқамын. Қойшы, қайдағын айтпай, сен де бір қайдағын айтады екесің. Тамара, қойшы, сабыр етші, сабыр ет, сабыр. Тамара, Нұрасылдың неге ұрысақ үйде тұрғы? Сұрай, Тамара. Оны мектеп қалып кетпеп пейді ұрысағын? Алып кеткен болатын, бұдан басқа оның сүмкесі де жоқ қой. Яғни Нұрасыл үйге келіп кеткен сабыр етші елді. Алтындарың, ақшаларың үйде орнында тұр ма екен? Қарайықшы жүр. Жинап жүрген ақшаң қайда тұрушы еді? Әй, сен жындымысың, а? Менің балам ұрлықшы емес. Неге бақырасың? Құдай ау, жастардың ойында не бар екен? Қарайықшы ғой. Қарайықшы. Мен саған тағы қайталап айтам. Оған ақша керек болса, ол менен сұрайды. Жарай, жақсы, жақсы бопты. Дегенмен қайда тұр, айтшы маған. Сонда да қарайық. Қазір, қазір мен қарайым.
Жоқ па? Тамара. Тамара қолы дірілдеп қолының нөмірін тере бастайды. Бірақ Нұрасылдың телефоны сөндіріледі. Болды, жылама Тамара. Енді кіммен хабарлассақ болады? Мектебі, достары, кіммен тағы? Мектеп? Мектеп. Е, қазір. Мектепке. Алло? Алло, Гауһар Мақатайқызы. Сәлеметсіз бе? Мен Нұрасылдың шешесімін ғой. Я, Тамара, сәлеметсіз бе? Бірдеңе болып қалды ма? Мен сұрайын деп едім. Нұрасыл сабақта болды ма? Тамара, бүгін сабақтары бітті. Бәрі үйлеріне кетті. Нұрасыл ауырып жатқан жоқ беді. Ауырып жатыр? Қалай, қалай сонда? Сабаққа келмегеніне бір апта болды. Хабарласып едім, ауырып жатырым деген. Керек қағазды алып келемін деді. Сабаққа алдыдағы дүйсенбіде келемін деген. Тоқтай тұрыңызшы, мен дым түсінбедім. Не болып кетті өзі? Өтірік айтқан ба сонда? Гауһар апай, мен мән-жайдың бәрін анықтап түсініп алайын, сосын сізге хабарласам, я? Ренжімеңізші. Жақсы, сау болыңыз. Міндетті түрде хабарласыңыз. Әйтпесе уайымдап жүремін. Не деген сұмдық десеңші? Қалай ғана мен баяғыдан байқамағанмын. Жарты сағаттың ішінде балам жайында білмегенді білдім ғой. Не істесем болады екен, а? Бірақ не істей аламын мен? Не істейміз енді? Енді не істеген ес? Іздеу саламыз, полицияға арыз жазайық. Полиция? Не сен тонап кеткен жоқ па енді? Жоқ. Полицияға емес. Керек жоқ. Неге? Тамара? Дана, мен өз балама қалай арыз жазам. Ал егер Нұрасыл сол ақшан алған болса үшін, сол жерде кісілер маған күлмей ме? Олы шешесін тонап кетіпті деп, ал мен жүрейін сол арыз жазып. Я, білмейм, сөзіңде жаны бар енді. Тамара, болды дедің ғой. Сабыр ет, сабырға кел. Тамара полицияға хабарласпаймын деп отырып алады. Кенет Данаға сыртқа шығып көршілердің сұрау керек деген ой келеді. Нұрасылды біреу-міреу көрген болар. Ең болмаса үйден біреумен шыққан байқаған шығар дейді. Тамара Данамен келісе кетеді. Сөйтіп екеуі далаға шығады. Сәлем, Сая. Сәлем, Тамара. Қалайсың? Рахмет, шүкір. Сая, сен Нұрасылды көрген жоқсың ба? Бүгін оның туған күні еді. Үйде кездесеміз деп келіскен едік. Үйде жоқ. Көрдім. Көрмегендеші. Осыдан бір сағат бұрын мектептен келе жатқан беті ма? Артында рюкзагы бар. А, қасында біреу болды ма? Жалғыз болған сияқты. Қайда кетті екен? Үйден шыққанын көрдіңіз бе? Әрине, мен осында жүрдім ғой. Қай жаққа қарай кеткенін байқамадыңыз ба? Көрдім. Жаяу кеткен жоқ. Ол мініп кетті. Мініп? Еркекпен сөйлесті де, машинаға отырып кетті. Машинаға отырып? Тамара 14 жасар Нұрасыл деген олың жалғыз өзі бағылды. Бір жыл бұрын күйімен ажырасып кеткен. Күйі қатты шетін, олы мен әйеліне қол көтеретін. Нұрасылдың туған күнінде Тамара мерекелік кеш ұйымдастырайын дейді. Кіндік шешесі Дананы қонаққа шақырады. Сөйтіп бәрі бірігіп той тойламақ. Алайда біреу үйлерін тонап кетеді. Ол өзі үйде ешкім болмаған. Тамара олының рюкзагын тауып алады. Дана үйден ақшан ұрлаған Нұрасыл деп болжайды. Тамара бұған сенбейді. Мектебімен хабарласып көреді. Нұрасылдың сынып жетекшісі олыңыз мектепке келмегеніне бір апта болды дейді. Сыртта көршісімен сөйлесіп, Тамара одан бетер шошиды. Көршісі олының үйден шыққанын, бейтаныс ер адаммен сөйлескенін, сосын көлікке отырып белгісіз жаққа кетіп қалғанын айтады. Қандай көлік? Маркасы қандай? Нөмірін есіңізде ма?
Немене қайлайсың? Ақ па, қара ма, мен қайдан білейін? Машинаның түрін ажырата алмаймын. Не істеймін енді, не істеймін? Тыныштасы, жылама енді. Айтсаңдаршы, немене болып жатыр өзі? Бізде бәрі жақсы. Бәрі дұрыс болса адам жылай ма екен? Қызығып кеттім ғой. Бәрін білгісі келіп тұратын осындай адамдардан қорқамын. Отырып алып сынайды, мінейді. Елді өсектегеннен басқа түк білмейді. Саядан тамыраны сүйреп әкетпесем болмайтынын түсіндім. Әйтпесе Нұрасылдың ақша ұрлағанын айтып, гу-гу әңгіме өрбітіп, өсек айтады. Тіпті оған қоса олардың қосып айтатын тағы да бар ғой. Тамара ақылынан адасқандай күйдеді. Тек көз жасын төгумен болды. Дана бәрін өз қолына алмаса болмайтынын ұғады. Дана, шынымен әкесі келсе, Ермек, көлік пен бе, сені кермегің ішеді ғой. Ішсе ішсін, бопты, ішіп жүрген адам. Мүмкін ол арағын қойып, ақылға келген шығар, баласын құтытайын деп келіп. Онда не қып тұрмыз? Жүр, Ермекке барайық. Е, барайық. Тамара мен Дана Нұрасылдың әкесі тұратын үйге келеді. Ермектің ақылға келіп, түк-түте түзелмегені сол кезде байқалған еді. Міне, мынау үйде тұрады. Қоңырауды баспай қойсаң да болады. Әні өзде келе жатыр. Оо! Сендерді де көретін кім болады екен ау? Қатыным құрбысы мен келіпті. Қайдан жүрсіңдер, ханымдар? Сен тағы да ішіп алғансың ба? Тағы да ішіп алдым. Әлсін-әлсін ішем. Қайталап ішем. Сен немене маған жаның ашық қалған? Әй, бір жыл болды ғой, іс-түссіз жоқ болып кеткеніңе. Енді кеп, сені көргеніңе қуаныштымын деп қоймайсың ба? Әй, Ермек, айтшы. Сен ең соңғы рет Нұрасылды қашан көрдің? Нұрасылды? Нұрасылға не болып қалды тағы? Нұрасылды ең соңғы рет қашан көрдің деймін мен саған? Нұрасылды? Өткен апта ма? Бүгін қай күн өзі? Қашан көріп едім? Түсінікті. Бүгін бұл көрген жоқ оны. Айқайлай бермей. Жөндеп түсіндірсеңші. Нұрасыл үйден кетіп қалған. Біреуді машинасына отырып кеткен. Сен балаңды құттықтауға келді ме деп ойлап отырық қой. Ой, мен машинамды сатып жібергелі қашан? Нұрасыл үйден қашатындай. Не істедің? Нұрасылдың қашқан дес. Неменеге қашады екен ол? Ой, бұра қатын көкпет. Мұйынғы шықылай бұрыт. Үйден бетіп өгінде не істейді? Ермек тәлтіріктеп тұрса да сөзінің жаны бар секілді. Нұрасыл үйден кетіп қалған болу керек. Ал үйден ақшаны неге алғаны белгісіз. Үйден қашпас бұрын бірнеше күнелту керек, соны ойлаған болу керек. Ал ол мектепке неге бармай жүр? Анасы бірден сол жақтан іздейтінін біледі ғой. Тамара мен Дана үйлеріне қайтады. Тамара өзін қойырға жер таппай жүрген болатын. Тамара, полицияға барған дұрыс шығар. Дұрыс айтасын. Оған барғанда бәрін жасырмай айту керек. Ана Ермек айтқандай, үйден ақша ұрлап кеткені көз алдына, бірдеңеге ұрынып қалуы да мүмкін ғой. Ал көп уақыт жоғалтып алдық. Нұрасыл, телефонымды көтермейді. Қоңырау соқпай, бірден сол полицияға барғанымыз дұрыс шығар. Тұр. Нұрасылдың мұғалімінің қоңырау соғып отыр. Алло? Алло? Тыңдап тұрмын, Гауһарым Мақатай қызы. Айта беріңіз. Мен ғой тағы да. Нұрасыл табылды ма? Жоқ. Полицияға барғалы тұрмыз. Көмегі тие ме, тимей ме білмеймін. Мен сыныптағы балалардан сұрап біліп едім. Нені сұрадыңыз? Бір апта бұрын Нұрасыл сыныптасы Санжармен жанжалдасып қалыпты. Мен мұны білмеппін. Санжармен? Жанжалдаспаған несі? Екеуі төбелескен. Бүгін тек жамандық естейтін күнім болды. Тіпті ұлымның мектепте төбелес шығарғанын естідім.
Бұрын соңды бұндай қылықтарын естімеген едім. Санжар екеуі төбелесіп қапты. Мүлдем сенбеймін. Ол екеуі сондай дос еді. Санжардың әкешесі кезінде бізбен көрші болып тұратын. Қалай төбелескен? Балалар Санжар оған хабарлама жіберген дейді. Нұрасыл хабарламаны оқығасын барып, Санжар тұрған. Түп түсінсен бермасын. Қандай хабарлама? Балалар екеуін ажыратып алған, хабарламаны оқыған. Хабарламада Нұрасыл сіздің балаңыз емес деп жазылған екен. Әкесі де, шешесі де басқалар делінген хабарламада. Бұл ақпарат сіздерге көмектесе ме, көмектеспей ме, білмеймін. Дананың аузы ашылып таң қалып қалады. Балаларының бұзықтығы шығар дейді. Бірақ Тамараның түріне қарап бірдеңе болғанын бірден түсінеді. Тамара, балалар не демейді дейсің? База қылып күлген түрлері болар? Негізі олар рас айтты. Нұрасыл менің туған балам емес. Немене? Нұрасылды 8 айлығында асырап алған едім. Дәрігерлер маған, сіз құрсақ көтере алмайсыз деп айтқанда, бірден Нұрасылды асырай салысыменен көшіп кеттік, ешкім білмесін деп. Сосын Данамен таныстық. Данаға өтірік айттым. Ұлымның кіндік шешесі жоқ деп, әлі таңдаған жоқпыз дедім. Балам, бір жасқа толғанда, сендей құрбымның болғаны қандай жақсы. Сен менің ұлымның кіндік шешесі болшы деп ұсыныс жасадым. Мәссаған, қаншама жыл жасырып келгеніңе таң қалам. Жасырып келуіме тура келді ғой. Ал сонда жаңағы құпияны сыныптас баласы қайдан білген? Біздің балалар бір жасқа толған кезде Санжардың шешесімен серуендеп қайтайын деп басыма қандай бақыт қонғанын, балалы болғанымды жасырмай жайып салдым. Енді міне соның зардабын шегіп тұрмын. Өмір бойы қиналдым. Әйтеуір бір күні болмасын бір күні балама бар шындықты айтамын деп ойладым. Кейде шындықты айтпағаным дұрыс па дедім. Бірақ осылай болып қалды. Балам мен жайында не ойлады екен? Өтірік айтып келді деп ойлаған шығар. Бірақ олымды жақсы көргенім соншалықты. Оған шындықты айтуға қорқып жүркем. Нұрасыл шындықты білгені дұрыс еді. Оның қақысы бар. Мен сорлы. Түй. Оны бар ғой, осыдан айырғанымды айтсаң. Түй, енді болды. Өз өзіңді жегідей жеме, қой енді. Бірінші баланы тауып алуымыз керек. Қойшы, болды. Дана! Нұрасыл! Қой! Нұрасыл! Нұрасыл! Тамара аяқ қолы дірілдеп есікті ашады. Алайда келген мүлдем Нұрасыл емес еді. Нұрасыл, екі сынып деген азаматты осы жерде тұра ма? Я, осында тұрады. Сіз кімсіз? Менің баламды қайдан танисыз? Мен сіздің балаңызды танымаймын. Не болып кетті өзі? Не керек сізге? Айтыңыз бұл. Менің атым Бейбіт. Мен Нұрасылдың әкесі боламын. Тамара 14 жастағы Нұрасыл деген ұлын тәрбиелеуде. Бір жыл бұрын ішіп кеткен, қол көтеретін күйеуімен ажырасқан болатын. Ермек әйелін ғана емес, Нұрасылға да қол көтере бастайды. Ажырасқандары екеуін емес, Нұрасылға ауыр тигенін Тамара жақсы түсінетін. Нұрасыл қатты уайымдамасын деп анасы қолынан келген істейтін. Ұлының туған күні келе жатқан болатын. Тамара мен Нұрасыл үйлеріне Нұрасылдың кіндік шешесі Дананы шақырып, мерекені шоу болып атап өтпек. Бірақ туған күн болар күні Дана мен Тамара Нұрасылды үйден таппайды. Оның орнына үйдің іші астан кестен болып кеткен, біраз ақша жоғалған болып шығады.
көршілері ұлдары машинаға отырып, белгісіз жаққа кеткенін айтады. Дана мен Тамара Нұрасылдың әкесіне барады. Елмек болса, удаймас, олын көрмеген болып шығады. Баланың сынып жетекшісі сабаққа бармағаны бір апта болды дейді. Мұнымен қоймай сыныптасымен жанжалдасып қалған екен. Сыныптасы сені тәрбиелеп жатқан туған әке шешең емес деген екен. Тамара бұл әңгіменің рас екенін Данаға айтуына тура келеді. Бірақ Дана айтылған шындық баланың қайда жоғалып кеткенін айқындап бермейді. Керісінше көп уақыт өткізіп аламыз дейді. Дана полицияға телефон соғайын деп жатқанда есіктің қоңырауы шырылдайды. Тамара Нұрасылы келген шығар деп ойлайды. Алайда үйге бейтаныс ер адам келеді. Нұрасылдың туған әкесі міндейді. Нұрасыл өзінің асыранды бала екенін білген кезде бұл психикаға өте ауыр соққы. Және 14 жаста білу, бұл айтарлықтай өте кеш білу. Өйткені әдетте балаға 5-6, немесе 4 жас болсын, ертерек, барынша ертерек айту керек. Себебі бұл тұлға ретінде сылайтынымызды көрсетеді. Және жалпы отбасы бір ашық сөйлесе алатын, бір-бірінен жасыратын сыры жоқ, бір-біріне өтірік айтпайтын сенімді орта екенін көрсетеді. Ал егер шама жасқа дейін басқаша ойлап, ал бір сәтте аспан жерге түскендей аяқ астынан өзі туралы ең үлкен шындықты білу, ол ересек адамның өзіне де өте ауыр. Ал бұл жерде біз жасөспірім туралы айтып отырмыз, 14 жасар. Қайдағы әкесі? Туған әкесімін. Ұзақ іздедім. Дәл тауып келген сияқтымын. Құдай, не болып кетті өзі? Мен оның анасымын. Сіз осылай келіп тұрғанда, мен баламды сізге береді деп ойлайсыз ба? Қателесесіз. Кешіріңізші, мен ол үшін келген жоқпын. Сіз Нұрасылды тастап кеткенсіз. Баладан бас тартып, қол хат жаздыңыз. Керек болса Нұрасылды өзімен іздеп келген. Іздеп келген? Мен бір жүрген бейбақпын. Баяғыда бір қызға ғашық болып, үйленемізде жүрген кезде ол қыздың аяғы ауыр болып қалып, мен ол қыздан қорқып қашып кеткенмін. Ол кезде жұмыс жоқ, ақша жоқ, үй күйсіз жүрген кезім еді. Қалай асырайын деп. Ол қыз болса жылап қалды. Баланы алып тастаған айтты. Кейін ол қыз одан кейін көрген жоқ. Бір танысым бар, әлеуметтік жобада жұмыс жасайды. Осындай тастанды балалардың құжаттарымен жұмыс істегеннен кейін сол танысыма бір жас бала келіп құжаттарды сұраған екен. Негізінде менің танысым сол құжаттардың бәрін алып келіп маған көрсеткен. Сөйтіп құжаттарды қарасам, менің Айсұлуымның баласы болып шықты. Туған жылы күні бәрі сай келеді екен. Содан кейін келіп тұрған мен сіздерге сол. Бұл жағдай қашан болды? 3 күндей болып қалды. Мен енді түсіндім. Балам өзін асыранды екенін біліп қойған. Сөйтті де өзінің туған әке шешесін іздей бастаған. Ал бейбіт болса, өзінің іздеп жүргенін таныстар арқылы білген. Сіз одан да кетіңіз. Менің отбасымның шырқын бұзбаңыз. Сізді осында ешкім де шақырған жоқ. Кешіріңіздерші. Әлде жазам тартып жүрмін. Сіздердің айтқандарыңыз бәрі дұрыс. Обал ата-анасын іздеп жүрсе, мүмкін өздеріңіз де бірдеңе айтқан боларсыздар. Ешкім де ештеңе айтқан жоқ. Өсекшілдердің бүлдіргені. Үйден ақша жоғалды. Шешесі білмейді. Бала деген кетіп қалған. Бағана көршіміз айтқан. Бір танымайтын көлікке отырды. Бір еркекпен кетіп қалған ғой ол. Иә, менімен кеткен болатын. Немене? Сенің денің сау ма өзіңнің? Бағана сен баланы іздеп келдің дедің. Ендігі жолы баланы отырғызып мен кетті дедің. Сен не бұлтырып тұрсың осыған? Есті жап, полицияны шақыр тез. Полиция шақырудың қажеті жоқ. Аялдамаған сен шығарып салдым. Табын таптым. Әкесі екенін айтуға батылым жетпеді. Менің балам ба, менің балам емес пе екі ойлы болдым. Рахатым сұрағанымда менің ойлағандай болып шықты. Содан кейін қорқып кеттім.
Суайт, сен барып тұрған өтіршісің! Баламды ұрлап әкетті. Ұрласа неге келді? Бұған не керек? Ақша болып солай ма? Тамырада ондай ақша жоқ. Басында білмедім деді, сосын білдім деді. Біліп келдім деп сандырақтап тұрып. Күштеп полицияға тапсыру керек дедім. Сонда баламызды табамыз дедім. Адамның бойын үлкен эмоция билеген кезде, оның ішінде баласын жоғалтқан ана үшін ол өте ауыр, қорқыныш, үрей. Ондай кезде адам кез келген адамнан күдіктене алады. Кез келген жерден көмек күткісі келіп тұрады. Кез келген жерден мәселенің шешімін іздейді. Сондықтан бұл жерде Тамараның баланың биологиялық әкесінен күдіктенуі, оның жағдайында түсінуге болатын қалыпты эмоция деп ойлауға болады. Дана мен Тамара бір-біріне қарап не істеу керек екен іштей екеуі бірден түсінеді. Бейбітті үйден шығармау керектігін ыммен ұғады. Тамара арыстандай бейбітке бас салады. Ал Дана болса, есіктің құлпысын сарт етіп жауып тастайды. Алло, не дейсің? Кім келді? Тұрсандаш! Құрмасын табылды. Қазымыз келеміз. Сол жақта бола берсін. Жарай ма? Кеттік жүр. Немене дейді? Нұрасыл табылды ма? Е. Қайда? Әлгі құжаттарды көрсесін деп мен танысыма барған. Кеттік жүр. Қас, тұр, тұр. Бойды! Жанымда Нұрасылдың туған әкесі болғаны маған бәрібір еді. Бар тілегім ұлымды қайтару еді. Бірден сояққа тарттым. Бейбіт менімен бірге кірмеді. Мені аяған болар. Сонда соның бәрі рас болды ма? Неге маған айтпадыңыз? Мен бәрінен де қорықтым. Сенен айырылып қалам ба деп қорықтым. Ата-аналарын тауып алып, сені менен айырам ба деп қорықтым. Егер де осының бәрін білгенде, Санжар мен төбелеспес едім. Шындықтың бәрін білгенде бұндай болмас еді. Нұрасыл, неге маған айтпадың? Санжар маған өтірік айтты ма деп, мені мазақ қылған түрі ма деп, өзім барып білгім келді. Сонда шындықты білдім. Нұрасыл, ақшаны неге алдың? Дана тәте, шындығымды айтсам, алданған соң бәріне қатты ренжіп, ақшаны ұрлап қашқым келді. Кешіріңізші мен, анашым. Нұрасыл, олай істеуге болмайды, балам. Сен түсінесің бе? Сен менің өмірімнің мәнісің. Мен сені өмірімнен де қатты жақсы көрем. Анашым, мен де сізді қатты жақсы көрем. Маған сізден басқа ешкім керек емес. Сіз де менің әкем анандай болса да, екеуіңіз де маған қатты қымбатсыздар. Мен енді түсіндім. Маған сізден басқа ешкім керек емес. Сіз менің туған анамсыз. Қай-қайдағы бір мені босанып тастап кеткен тәте емес. Осыны түсінгеніңе де шүкір. Мен бұл сөздің бәрін естідім. Бірақ кедергі болмайын дедім. Ұлымнан бұндай сөз есту маған өте қиын болса да, айтқаным бәрі рас. Бір де бір сөзі өтірік емес. Бақ қаққан, тәрбие берген осы кісі. Ал мен болсам, күнә істедім. Енді соның жазасын тартып жүрмін. Тамара мен Нұрасыл сөйлесіп тұрғанда, бейбіт білдіртпей кетіп қалайын дейді. Бірақ мұнысынан ештеңе шықпайды. Анашым, анау ағай мені бағана аялдамаға дейін апарып тастаған еді. Әлеуметтік қызметшінің дейді. Сіз маған сыйлық берген тұғын. Ол ағаң негізі Нұрасыл бөтен адамның көлігіне неге отырасың? Біз жанымыз шығып, сен жан жақтан іздеп
жынды болып кете жаздадық қой. Ой, онда тұрған не бар? Мен ол кезде үйден қашып кеткен тұғын едім ғой. Ұлыма өтірік айтқым келмеді. Балама мүлдем жолама деп бейбітті. Танымайтын кейіп танытуыма болатын еді. Бірақ өтірік айтудан шаршадым. Өтірік айтқым келмейді. Бір рет өтірік айтам деп бүгінгі зардап шеккенім жетеді. Ұлымды әкесімен таныстырайын дедім. Балам, бұл кісі сенің әкең болады. Әкем? Қалай сонда? Енді қалай айтсам екен. Сен бұл кісіні іздедің. Бұл кісі болса сені іздеді. Мен іздеп жүр деп естігенмін. Сосын мен іздей бастадым. Бірақ бүгін әкең деп айтуға батылым жетпеді. Енді мен не істеймін? Не істеймін дейсің ба? Балам, Нұрасыл, сен өзіңнің туған әкеңді іздеп тапқанда не айтайын дедің, не сұрайын дедің? Енді айт. Не сұраймын? Негізі мен оны іздеп тапқан соң ұрайын дегем. Сосын мені тастап кеткен үшін сабайын дегем. Бәрін бетіне айтпастағым келді. Ал қазір оның алдында тұрып, мен ештеңе де сезген жоқпын. Оның әкем екенін, қанымыз бір екенін де сезбедім. Кешірші, сенің бар екеніңді білмеппін. Алаш, үйге қайтайықшы. Жүр. Мүмкін мен апартпастағым сіздерді. Білмеймін, егер анашым қарсы болмаса, онда... Балам, мен қарсы емеспін. Оның үстіне үйде торт күтіп тұр. Сенің бүгін туған күнің емес пе? Иә. Балам, ағаңды үйге қонаққа шақырсаңшы. Дұрыс болар еді. Онда шақырсам шақырайын, бірақ әкемді де шақырам. Келістік. Жүріңіз. Игісі әулетінде бәрі жақсы болған еді. Нұрасыл енді үйден қашпайтын болды. Ал Тамара болса, болған оқиға олын есейтіп жібергенін байқайды. Бейбіт ара тұра қонаққа келетін. Нұрасыл әкесімен араласып тұратын. Бірақ олының басқа жаққа бауыры бұрып тұрған еді. Ха, қалай балам? Иә. Болады ма? Бәрі жақсы сияқты. Енді шатастырмай, бәрін дұрыстап істеңіз. Шатастырмаймын. Қорықпаңыз, қорықпаңыз. Анашым сіз жақсы көреді ғой. Ішпей жүргеніме 9 ай болды. Нұрасылдың арқасы. Нұрасыл келіп, мені жақсы көретінін айтты, менімен тұрғысы келемін деді. Содан мен арақты қояйын дедім. Балам үшін өмір сүру керек деп шештім. Ауруханаға жатып, емделіп шықтым. Енді міне Тамараға келдім. Ол мені қабылдайды ма, қабылдамайды ма белгісіз. Жақсы көреді дейсің бе? О, мен ол Тамараға не істемедім Тамараға? Қан қақсаттым ғой. Ұятай. Кешірім. Болды. Анашым келеді. Келсеңіз көтеріңіз. Анашым келе жатыр дейсің бе? Тамара, сәлеметсің бе? Сәлем. Тамара не ғой? Мына, мен айтайын дегенім. Кешірші мені. Мен күл саған. Маған күйеуге шықшы. Анашым, бірдеме десеңші. Сізге ұсыныс жасап жатыр. Кейсіңіз бересіз бе? Мен мүлдем арақ ішпеймін. Тастап кеттім. Иә, 9 ай болды, әлі ішкен жоқ. Шынымен айтып тұр, анашым. Бір жауабыңыз беріңізші. Болды, кетай, кешірді сізді.